Арнаға жаңадан қосылған көрермендерге қайырлы таң дейміз. Бүгінгі таң сәрідегі күніңіз жақсы басталсын. Бүгін жақсы жаңалықтарға толы болсын бүгінгі күн. Алда келі жатқан мерекелер баршамызға құтты болсын. Ал біздің ортамызға келіп қалған қонағымыз бар екен. Ләйла ханым, қош келдіңіз. Шаш стилисті Ләйла Алтайғызы, қайырлы таң. Саламатсыз. Жалпы енді стиль, образ деген кезде міндетті түрде ол жаңағы қыздардың да ер азаматтардың да бір ерекше сұлулық беретіні ол шаш. Жалпы енді биылғы трендтерге тоқтасақ, 2019-да қандай трендтер сәнді? Биылғы көктемде қыздардың бәрі қылпырғысы келеді, олардың сұрайтыны көбінесе қыздардың ашық түстер. Ол амбре дейді, сосын балаяж дейді. Көбінесе ашық түстерге. Мән береді. Иә. Осы шаш үлгісін таңдаудағы басты қағидаттар. Басты қағидаттар. Енді кімге қандай өздерінің сұрауы ол біріншіден. Екіншіден шаштың келетіндігі, шаштың бет әлпетіне келетіндігі соған қарап сүйінеміз. Тамаша, жалпы түстерге тоқтасақ. Мысалы, біреулер түрлі түстерді жақсы көреді, мысалы, қызыл, жасыл, көк, ашық түсті, тіпті мен әріптесім айтты, бұл трендті неоновый түстеді, яғни жарқын-жарқын жолақтар. Мінекей, осындай түстерді шаш үлгісіне алып келетін адамдар бола ма, мысалы, настроение дейді, ол мен осындай көңілке қалап тұрмын деп? Я, әрине болады. Көкте, жасылда түстерді сұрайтындар болады. Мысалы, менің көңілім кейім жақсы болып тұр, мен көктем шамалы яркость дейді, соң қосықтың келіп тұр шашыма, қазір виниловы түстер, сосын ана кейбір сұрайтындар көп қо. Тамаша, қымбатты көрермендер, біз көп уақыты созбай, кезекті нумеролог айдарына береміз, бірақ дегенмен дәл қазір осы студияда Ләйла ханым маған көктемде әрқашанда сәнді болатын бір образ дайындайды. Біз ендеше дайындалайық, ал сіз нумеролог айдарына назар аударыңыз. 19 наурыз күні, сейсенбі күні болады. Бұл күні Марстың энергиясы басым болады, сондықтан өте қолайсыз күн. Мықты бір агрессия болу мүмкін, конфликтілер болу мүмкін, сондықтан бұл күні жақсы тың бастауларды бастамағаны дұрыс болады. Ал бірақ енді 19-ын нумерология бойынша қарайтын болсақ, бірге 9 қосқанда бұл 10, бір деген күннің энергиясы бұл күні басым болады. Яғни бұл күні белсенді күн болып саналады, ашуға берілмеу керек адам. Мінекей қымбатты көрермендер, біз дайын, біз сіз дайын болсаңыз. Жалпы қазір біз не істейміз, Ләйлә ханым? Қазіргі кезде наурыз мейрамы келе жатқаны, енді шамалы ұлттық нақыштар, соған шамалы екі өрім қылсақшы. Қайтеді екен. Менің үші әдемі болатын сияқты, е? Сіздерге сәттілік қояйын, жақсы жұмыс күтеміз, аласу, қолпырып, жайнап шыға келдеген келіп тұр. Рахмет. Құрметті көрермендер, біз осы әлеуметтік желіде комментарийға жауап беретін боламыз. Сауалнама қойған болатынмыз, сол ендеше комментарийларға асу, мен біздің Ләйлә ханым дайын боламын дегенше мен комментарийларды оқып шығайын. Менің ойымша, қазіргі жасөспірімдердің көбісі Корей халқының стиліне еліктейтін сияқты. Бірақ маған ұнайды дейді. Ал келесі бір пікірде спорттық үлгідегі киімдер ұнайды. Өте ыңғайлы. Көйлек дегенде ұнатпаймын. Амалсыз киюге мәжбір боламын. Жалпы айтқанда ыңғайлы, таза, жарасымды, қимылыма кедергі келтірмесе болды. Қандай үлгідегі болсын, кие беремін. Тек көйлек болмаса болғаны дейді. Әркімнің стилі, әркімнің стиль таңдауы бұр әр түрлі. Біреуі көйлек таңдағанды жөн көреді. Біреуі спорттық үлгіде киім кигенді жөн көреді. Ол жұмыс орнына байланысты болуы мүмкін. Тіпті сіз көшеде серуендеген кезде әрқашанда спорттық үлгідегі киім киюіңіз керек. Әр түрлі стиль өзінің арнайы орындары бар. Бір кездесуге барғанда міндетті түрде өзіңіздің
классикалық үлгіде кейім кейіп баруыңыз керек, классикалық үлгіде. Ал басқа бір жерге баратын кезде міндетті түрде casual стилін таңдаған дұрыс. Ал біздің қыздар... Нұржан, жақсы айттым. Мен енді мысалы стилист мамандардың стилін білім біледі. Шаш үлгісінің стилисті Ләйлә ханым қандай стилді ұнатады? Мен өзім. Әртүрлі стилді ұнатамын. Кейде былай көлік кигенде спортивный да кие аламын, кроссовка да. Көбінесе осы көптен яғни сізде де ыңғайлы образ, иә? Ыңғайлық, бірақ кейде, иә, кейде да тақа кигіміз келіп кетеді, көйлек. Қыз келіншектер енді биік өкшелі аяқ киімсіз күнін елестете алмайтын сияқты, иә? Осы көктем айына қандай түстер кигенді дұрыс деп санайсыз, Ләйлә ханым? Киімдерде, гардеробта қандай киім болғаны дұрыс? Қазір қандай стилде болсын? Стилде болғанда әркімнің өзінің, енді көктем болғасын, уже қыстан кейін қара киімнен шаршайды екен бәрі. Мысалы, әйелдер бәрі шамалы ашық түсті, шамалы яркий образ бәрі кигісі келіп тұр. Менің ойымша енді шамалы ондай весенний легкий образ болу керек. Ләйлә ханым, осы бір жылда өзіңіздің шаш үлгіңізді неше рет өзгертесіз? Бір жылда? Иә. 2-3 рет өзгертем деп ойлаймын. 2-3 рет? Яғни, бір образда жүре беру сіздің ішіңізді пыстырады, иә? Иә. Тамаша, жалпы енді айтып кететін болсақ, көктемде жалпы қандай шаш үлгілері сәнді? Мысалы, ұзын шаш, бір жылдары, мысалы, тек қана қысқа шаш сәнді болды, иә? Қазіргі кезде тренд, мысалы? Қазіргі кезде көбінесе шашты мықты ұзын қылмай, орташа ұзынды. И бұрын ондай лесенка ондай болды ғой, енді тіке шашты көбінесе. Яғни бір ұзындығында. Бір ұзындықты таңдаған дұрыс. Осы қазір кезде шашты қыздар көп бояйды, иә? Өзіңізді бір жылда 3 рет жаңағыдай бояйын деп жатсыз, ол денсаулыққа өзінің кері әсерін тигізбей ме мысалы? Енді... Аман болса басың тағы өсе шашың деген қағидамен өмір сүретін сияқты қыздар қазір. Иә, иә. Ол зиянды, иә. Негізі зиянды. Әрине, оның зиянды екенін барлығымыз білеміз, бірақ сұлулық сол бір, айтады, искусство требует жертв деген сияқты. Сондықтан сұлу болғың келсе, сондай нәрселерге амалсыз барасың, иә? Бірақ дегенмен, ол былайша айтқанда күтімге де байланысты. Мысалы, шашты боядық делік, иә? Түрлі химияны пайдаландық, жарайды. Стилист маман жалпы, сіз өзіңіздің маманы ретінде қандай кеңес берер едіңіз көрермендерге күтім жағынан? Күтім жағынан енді шашты бояғаннан кейін әртүрлі шампунь дейміз ғой, шампунь шаштан бояудан кейін сондай әртүрлі маскалар болады, шампуньдер болады. Сосын қазір интернетте көп әлеуметтік желіде народный рецепті деген көбінесе болады, соларды пайдалансаңыз болады. Сосын көктемде витаминоз болады, көбінесе кальций ішкен дұрыс болады. Кальций, железо, оны нехватка болса да, оған байланысты шаш түсе бастайды. Қаз көбінесе сұрайтыны, шашым түсіватыр, не істейім дейім. Ол тек қана біздің организмның іш жағынан байланысты. Ол сұрттан әсер етпейді түсіуіне. Ол витамин ішсеміз дұрыс болады деп ойлайым. Түсті факторлардың әсер. Иә, дұрыс айтасын. Иә, біздің қыздар керемет шаш үлгісін дайындап қалған секілді. Наурыз айына 2 өрім, да, қателеспесе? Иә, дұрыс еді. 2 өрім қазір... Бұл да бір трендке айналып бар жатқан сияқты, иә? Иә, қазіргі... Қазақи нақыштағы тренд болса керек. Шамалы наурыз айына
Жалпы бұл, менің ойымша, бұл шашылғысын тек Наурыз айында ғана емес, бұлай кездерде де пайдалануға болатын сияқты, өте өткені өте ыңғайлы. Жалпы шаш деген ол энергия. Әйел адамдары бұрын кезде айтатын еді, шаштарыңды жинап жүріңіздер деп. Мінекі, көбіне әйел адамдардың шаштары жиналғаны дұрыс. Өте керемет болып. Бір сәлден кейін біз дайын болып қалатын сияқтымыз. Біздің көрермендерімізді асыға күтіп отырған секілді, асу қандай шаш үлгісін істеп жатыр екен деп, қазір бірер минуттан кейін бәріміз көретін боламыз, бірге тамашалайтын боламыз. Қазір бізде дайын болып та қалған секілді. Қазір бір минутты. Жалпы жаңа айтып жатырмыз ой, шаштың бояуы деп, балаяш, амбре, олар өзінің актуалдығын жоғалтқан жоқ па әлігінге дейін? Жоқ, олар ашық түске сұраушы адамдар көп. Мен шашымды қараға боядым, енді оны ашық түске бояйын деп едім деген адамдар көп болады, сұраушылар. Жалпы ай демей ақ қояйын, мысалы, қанша уақыт? Бір боядың мысалы шашыңды, содан кейін қанша уақыт демалту керек шашыңды? Ну, шашқа байланысты. Біздің шамал қазақтың шаштарына шаштарымыз қатты, әсері көп тие бермейді. Өткені шашымыз жақсы болады, көтере береді көп бояуды. Мінекі қазір бізді естіп отқан жандар бір мақтанып алатын шығар. Міндетті түрде шашымды бояймын дейтін шығар. Осы сізге көрермендер келгенде ақ шашты қалай жойсам болады деген сұрақтар туындай ма сондай? Маған бір өте қызық болды. Ақ шашқа қайтадан кеңес бересіз бе? Шамалы қара түске ма, шамалы темный? Иә, қара түске. Оны тез жасауға тек бір бояу, а оны қайтадан шығара алмаймыз. Иә. Жаңа маусымға қандай шаш үлгісін ұсынасыз? Жаңа маусымға... Иә, осы көктем айына, жаз айына болсын. Енді шамалы көктемгі легкость дейді ғой, шамалы локон болса, бұйралап, әдемлеп, сондай болса көтерлік. Сол стилде өзіңіз шашылығыңыз дайындаған дұрыс, біздің қыздар дайын секілді. Болған сияқты, я? Қымбатты көрермендер, ендеше оператор мырза мен шашымды көрсетуіңізді өтінемін. Мінекі осындай жалпы нәзік образ, шыны ерекше адам қыз келіншектер шаштарын өріп жүрсе, бір ерекше нәзіктік пайда болатын сияқты. Қандай керемет пен? Нұржан, саған да көрсетіп қойыншы. Қайсы? Ой, өте күшті, өте жақсы шыққан. Қымбатты көрермендер, ендеше Ләйла ханым, келіңіз отырыңыз біздің қасымызға. Қымбатты көрермендер, біз ендеше өздеріңізбен азғана уақытқа қоштасамыз. Ләйлә ханым, сіз студиямызға келіп, өзіңіздің ойыңызды, пікіріңізді білдіргеніңіз үшін, менің әдемі қос өрімім үшін алғысымызды білдіреміз. Иә, жұмысыңыздың жемісін көргеніңіз. Сізге де рахмет.